Армысыздар, біреуді үйрету үшін алдымен өзің үйрен. Басқаны өзгерткін келсе де, алдымен өзің өзгер, дейді дана халық. Бөбек ұлттық ғылыми практикалық және сауықтыру орталығы адамның үйлесімді даму институтының мамандарда осы қағиданы ұстанып, өзін-өзі тану пәнін ұстаздармен қатар білім мекемелердің басшыларына да түсіндіруді қолға алуда. Өйткені қамқорлық пен ізгіліктен құралған Саралпысқызының өзін-өзі тану жобасы бір пәннің аясында ғана емес, бүкіл ұжымның шеңберінде жүзеге асырылу керек дейді республикалық семинарда бас қосқан мамандар. Өзін-өзі тану пәнін жаңа форматта оқыту және ұстаздардың кәсіби біліктілігін арттыру. Бұл мәселелер Бөбек ұлттық ғылыми практикалық және сауықтыру орталығымен ұйымдастырылған республикалық семинардың басты тақырыптарына айналды. Саралпысқызының бастамасымен 2010 жылдан бері республикамыздың білім беру бағдарламасына енгізілген өзін-өзі тану ілімі бүгінгі таңда жаңа бағыт алып, басқа пәндермен байланыстырылып оқытылуда. Соңғы 3 жылда рухани адамгершілік құндылықтарды басқа пәндермен ұштастырып оқыту тәжірибесі еліміздің 25-ке жуық білім мекемелерінде жүргізілген болса, қазір пәннің аясы біршама кеңейіп, пилоттық жобаға қосылған мектептердің саны артып келеді, дейді Бөбек ұлттық орталығының мамандары. Жалпы адамзаттық құндылықтарға негізделген өзін-өзі тану рухани адамгер білім беру бағдарламасы адамның рухани табиғатының ашуға арналған. Қазіргі білім жүйесінде бұл идея өзінің лайықты орнын тауып отыр. Оған мысалдар ретінде мемлекеттік стандарт бойынша 1-ші класстан 11-ші класстарға дейін өзін-өзі тану пәнінің енгізілуі. 2016-2017 жылы мысалы қазіргі 56 пилоттық мектептің қосылуы, қазір барлық пилоттық мектептің саны 80-ге жетті. Семинарға облыстық, қалалық, пилоттық, білім беру мекемелерінің басшылары, өрлеу ұлттық орталығының оқытушылары мен республикамыздың әр аймағынан келген педагог мамандары қатысты. Арнайы курс барысында мұғалімдер біліктілігін жетілдірумен қатар ізгі қасиеттерге жетелейтін өзін-өзі тану пәнін басқа пәндермен оқытудың тиімді әдіс-тәсілдерімен танысты. Семинарды ұйымдастырушылар пәнді оқытудағы жаңа формат еліміздің білім жүйесін ізгілендіруге бағытталып отырғандығын айтуда. Біз қазір қайткенде осы білім беру жүйесін күнделікті қай пәннен болмасын, математикасын, физика болмасын, орыс тілі, қазақ тілі болмасын, білім тек қана балаға білім ретінде емес, білімнің жаңағы тәрбие жағын, екінші жағын, рухани адамгершілік жағын күшейту деген мәселе көтеріліп жатыр. Бүкіл білім беру үдерісі бала мектепке есіктен кіргеннен үйіне шығарып салғанға дейінгі жұмыстың бәрі ізгілену керек. Ізгілену деген сөз баланың басы сыйлану керек, баланың басы құрметтелу керек, баланың басы жақсы көрілу керек. Яғни балаға бірінші білім беруден бұрын баланың басын жақсы көрсек, баланы сүйсек, баланы құрметтесек, яғни балаға білімде сіңімді болады. Сондықтан да ұстаз ең бірінші рухани болу керек. Балаға білім бермес бұрын жаңа құрметтейік, баланы сыйлайық дедік қой. Яғни бала сонда мектепке асығады. Сонда балаға берілетін білім тез сіңеді. Яғни тәрбиенде руханиятқа бұруымыз керек. Адамзаттың рухани мұрасын қалыптастырып, қабілетін ашуды мақсат еткен жаңа бағыттың әдіс тәсілдерін көрсетіп, шәкірттердің қалайша қабылдайтынын тексеру үшін адамның үйлесімді дамуы гуманитарлық колледжінде арнайы бірнеше ашық сабақ өткізілді. Соның бірі өзін-өзі тану пәнінің қазақ тілі сабағымен ұштастырылған дәрісіне арналды. Сабақтың бірінші жартысында мұғалім студенттермен мақал-мәтелдердің өзіндік ерекшелігі жайлы сөз қозғаған болса, дәрістің екінші бөлімінде студенттерге мақал-мәтелдердің тәрбиелік мәні мен рухани адамгершілік құндылығын ашуға бағытталған тапсырмалар берілді. Сіздер көп оқитын абай шығармаларында мақал-мәтел көп кездеседі. Қазір біз ол мақал-мәтелдерді қолданамыз. Мысалы, сол мақал-мәтелдердің бірі еңбегі еңсеңдерінбей, тамағы толықтық, жұмысы жоқтық, азығы жоқтық, балтасын дейді. Міне осындай мақал-мәтелдер басқа да жазушыларда да көп кездеседі. Әсіресе Батыр атамыз мақалдарында, шығармаларында көп кездеседі. Енді осының ішінде бір мақалға тоқталайықшы балалар. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның күйбейді. Осы мақалдың мазмұнын ашайықшы. Еңбек етсең, ол жерде береке де, тірлік те, ынтымақта болады деп ойлаймын. Және еңбек еткен адам ол өзінің жеп отырған асын, өзінің жеп отырған тағамын мақтанышпен жеп, сонда жақсы ары қарай сіңімді қылады деп ойлаймын. Өзін-өзі тану пәнінде оқушының терең ойлап, еркін сөйлеуі аса маңызды. Өз пікірін ашық білдіру арқылы шәкірт талданып отырған тақырыптың мәнін ашып, ақиқатқа жете алады. Сондай оқушылардың бірі Алтынай, ұл Абайдың нақыл сөзінің мағынасын өзінің оқыған әңгімесі негізінде ашуды жөн көрді. Бұл әңгімеде
жол бойында қайыр сұрап отыратын Антон деген тіленші жігіт туралы баяндалады. Бірде кездескен жолаушы кісі Антонға ақыл беріп, өз басынан өткен жағдайларын айта бастайды. Онда ол өзі еріншектігінен арылып, жалқаулыққа салынбай еңбек етіп, төккен терісінің арқасында өзі өз қолымен екі өндіріс орнын салғызғандығын айтып береді. Сонда ол Антонға былай дейді: «Сен өзің аяқ қолың балғадай сап-сау жігітсің, сен де еңбек етсең, машақаттанудан қашпасаң, сен де бай боласың» дейді де өз жөнімен есе береді. Осы айтылған сөздер Антонның жүрегіне қатты тиіп, ол ойланып қалады. Сол сәттен бастап Антон еңбек етіп, жұмыс жасап, төккен терісінің арқасында жақсы тұрмысқа қол жеткізеді. Осы әңгімеден түйгенім, мысалы, әр адам еңбекті сүю керек. Жалқауланып жатып, маған дүние өз алдыма келеді деген ойдан арылып, алдына мақсат қойып, сол мақсатқа қатысе де, өзінің еңбегімен төккен терісінің арқасында жетуі керек деген ойдан. Топтық жұмыс барысында да студенттер бірнеше мақал мәтелдерді талдап, өз ойларымен бөлісті. Біздің қалтасымызда үлкенге құрмет көрсетуді тыңдауды отбасынан үйреніп келеміз. Отбасында ол бала әкесінен жағасы сөйлеспеу керек, ал қыз бала анасынан осы сөйлемеу керек деп ойлаймыз. Мына мақалда ағаш тамырымен мықты, адам достарымен мықты. Ағаш тамыры болса, яғни мықты тереңнен кетіп өтетін болса, ол ағаш өсіп, өнеді, жапырақ ашып жайқалады, өрген дейді. Адам достарымен мықты. Ол сенің досың, яғни жаныңнан табылатын, қиналған сәтіңде де қуанышыңды бірге бөлісетін, жаңағы жарыстарда қолдау көрсететін, саған көмек көрсететін ол сенің досың ғана. Біз осы мақал мәтелдердегі айтылған ақыл кеңесті орындайтын болсақ, әр уақытта дұрыс шешім қабылдаймыз, дұрыс әрекет жасаймыз. Егер дұрыс әрекет жасаса, біз ешкімге қиянат жасамайды екенбіз. Ал ешкімге қиянат жасамаса, біз ішкі дүниеміз бай болады, тыныштықта болады екенбіз. Ішкі дүниеміз тыныштықта болса, бүгінгі өткізіліп отырған семинар енді бұл жалпы адамзаттық құндылықтарға бағытталып отыр. Біз енді базалық мекеме болғандықтан біз жаңағы Қазақстан Республикасының түкпір-түкпірінен мұғалімдер жинаймыз, және сол кісілермен өзіміздің тәжірибелерімізбен алмасамыз. Қазір уақытта барлықтарыңыз білесіздер, білімді ізгілендіру, яғни біздің елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың да өзінің қолға алып үнемі айтып отыратын мәселесі осы. Яғни тек қана білімді ұрпаққан емес, сонымен бірге адамгершілік бойы тұнған, өзінің отанын, өзінің елін, ұлтын жақсы көреді. Міне бүгінгі өздеріңіз көріп отырған мұғалімдеріміздің өткізіп отырған ашық сабақтары осы мақсатқа негізделген. Көрсетілген ашық сабақтардың маңыздылығы мен пайдасын семинарға қатысқан ұстаздар мен білім мекемелерінің басшылары да ерекше атап өтті. Өзін өзі тану пәнін жаңа форматта оқытуды қазір әрбір білім мекемесі толыққанды біле бермейді. Сондықтан да осындай семинарлардың бізге берері өте көп. Біз, мысалы, бүгін мен екі сабаққа қатыстым. Мен осы колледж басшысы ретінде осының бәрін қарап, зерделеп, осы жерде оқу әдістемелік кешенге қажетті құралдарға тапсырыс беріп, соған ылғи да қызығушылық танытып отырамын. Осы арқылы мен өзімнің мамандарымды, оларға осы жобаны іске асыруға, осы пилоттық жобаны іске асыруға әдістемелік тұрғыда, теориялық тұрғыда көмектесе аламын деп ойлаймын. Өзін өзі тану пәнін оқыту үлкен қазіргі басты мәселе болып отыр. Бүгінгі алған әсеріміз өте тиімді, өйткені бұл жерде ашық сабақтар көрсетіліп жатыр, және шеберлік сабақтары көрсетіліп жатыр. Біз алған іс тәжірибемізді беріп жатқан сабақтарымызда қолданамыз. Бөбек қорына айтар алғысымыз өте көп, өйткені бізге әдістемелік жағынан көмектеседі, және де бағдарламаларды ұсынып отырады. Бірге қалалық семинарлар бірге өткіземіз. Бұның өзі мына жұмыс істеп жатқан жас мамандарға да, қызмет етіп жатқан ұстаздарға да өте тиімділігі мол. Өйткені әрқашанда іс тәжірибемен алмасу ол әркімге керек. Мұғалім өткені өмір бойы оқиды, үйренеді. Сол себептен де бір-бірімізге көмекші ретінде осындай жиі кездесулер болып тұрған қалаймыз. Адамның адамшылдығы жақсы ұстаздан басталады деп ұлы Абай айтқандай, қандай да бір пән болмасын, ұстазға артылған міндет те жауапкершілік те үлкен.
Олай болса, республикамыздың түкпір-түкпірінен келіп, семинарда өз қазыналарын құндылықтармен толтырған ұстаздар, жергілікті білім ордаларына оралғаннан кейін, өзін-өзі тану пәнін оқыту дерсіне тың серпін береді деген ойдамыз. Келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.